тап мен сөз бастайын бір Алланың. Айтыс басталса тыпыршып тұра алмадым. Осынау айтысқа келіп тұрған, айтысқа келіп тұрған мынау елге баршаңызға жаусыншы нұр Алланың. Ассалаумағалейкум қадірлі елім, ханнан артық сыйлайтын жырауларын хайләлилиләулиләлеуай. Білетін ел осында жыр бағасын, жырлайық ақиқатты жырлағасын. Ассалаумағалейкум төре ханым, арқаға келген кезде нұрланасың. Қызылорда қаласында туып өскен, арқаға кім шақырған сыр баласын. Қарағанды жерінде не істеп жүрсің, демеші ол өнерді қызғанасың. Бұл айтыс облыстық болса дағы, демеймін әз наурыздан құр қаласың. Өткен жылы күйеумін деп қосылып ең, майғұдықтың алдым деп қыз баласың. Күйеу бала деп жұмсайын десем мұны, қайын жұртым семей деп ырғаласың. Қарағандыға қандай қатысың бар, ешкім түсініп білмейтін бір баласың. Құдай-ау сайдасаның құмдызың жоқ, сонда айтшы сен бізге кім боласың. Хайләлилиләулиләлеуай. Әңгіменің төркінін былай қысақ, кетпесің қоржыныңа ұпайды сап. Түлкідей қулығыңа құрық жетпес, жеткізбейсің қусамда құмай құсап. Сарарқаның ақыны болып алдың, сырыңды білдірмейсің сыпай құсап. Әшіме үйтіп бейтіп кіріп алдың, қазақтың қызын алған Қытай ұсап. Хайләлилиләулиләлеуай. Бұл күнде намыс үшін жан құрбан кім, трескеннің талайын талдырғанмын. Бұл жаға кім болады деп бөтенсіндің, әңгімесін айтқандай балдырғанның. Және де қытайлар мен шатастырма, қызымды алып жүрекке қалдырған мұң. Күші ер жүрек кіші жүздің ұлы едім, мен батырлықтан мұнара салдырғанмын. Арқаның ақмаңдайлы қызын алсам, ән сүйіп өскенмін сал бір жанның. Арқа түгіл есімі әлемге әйгі, күй баласы едім ғой арғындардың. Айқай ақы ай. Ерменен болады елім биік, елменен болады ерім биік. Шеттікі деп сен мені шетке сырма, біз қалай биіктерден көрінбейік. Бабалар бөлінбей бүтін бол деді, сөз түсінбейтін сендейге не қылдыйік. Алауыз болмай біздер бір ауыздан, отанды ойлап елім мен жерім дейік. Патшамызда рухани жаңғыр деді, енді біз кері кетіп шегінбейік. Рухани жаңғырамын десеңіздер, ру менен жершілдікке бөлінбейік. Айқай ақы ай. Иесі болғаннан соң анық төрдің, Қарағандым мен сенен жарық көрдім. Астанада оқитын балаң едім, ғылым білім дегеннен бақыт көрдім. Айтысқа ұстаздарым жібермей қап, алғашында келуге қауіптендім. Айтағам қолқалап шақырған соң, әйтеуір бір амалын тауып келдім.
Шортанбай Бұқарда, Бұқардай бабамызға айтыс қылып жатқан соң шауып келдім. Ағайын өздеріңді ордалы елге, ел орданың сәлемін алып келдім. Айқай ақы! Шайырен түспейтіғін шалқасынан айтыстың да келеді шарт осыған. Зар жақ туған айт ағамның ұлы едің ғой, мерейін көп жерлерде мол тасыған. Әкеңнің беделімен әр айтыста он аласың қазылар алқасынан. Оқуға да әкесі апарады қалқам деп қақ бойып арқасынан. Сахнаға да өзімен ап шығыпты қаншама ақындардың ортасынан. Қайда барса өзімен ап жүреді жалғанның құлатпайдау жартасынан. Әкең осы кенгіру емес пе еді баласын тастамайтын қалтасынан. Айқай ақы! Доскей мені бөтендеп ұшынбаңдар, не табасың шеттетіп ысырғаннан. Бүлік шығарып отырсың бүтін болмай, мұндай әдет күтпейміз мұсылманнан. Менде оңай жығылар жан емесем, ұшпасын қар өлеңдей құсым қолдан. Айтатын сөздеріңіз таусылып қап, ыңыранып кетпегін қысылған ысылғаннан. Соңында масқара боп әкеңіздің сөздерін айтып кетпе қысылғаннан. Айқай ақы! Талаптымыз тамшыдай тас десеміз, есені жібермеуге бәс десеміз. Кенгіру деген әкем ренжімейді, болады көңіл оның жаз десеңіз. Шәкірттерін баптаған бала бандай, болады оны ата қаз десеңіз. Кенгіруда бірақ бала ала кемде, 20 шақты шәкірт бар аз десеңіз. Ай, несіне көл тұрғанда шөл таңдайын, керсінше өзіме адал жол таңдайын. Әкемнің сөзін айтып не қыламын, тұрғанда Бұқар жырау Шортанбайым ай. Бұған доскей қосылмайды, қойсаңдаршы осындайды. Әкем менің сөз болмаса, айтыстарың ашылмайды. Шәкірттер көп әкем мерер, ақылшы бол тәрбие берер. Өрге сүйреп жүр жастарды, оған мұна халқым дәлел. Бол ақындары не десе де о десін, әкемді айтып ата берсін жебесін. Мен Бұқардың жұрнағымын төрешім, мен доскейдің жалғасымын білесің. Халқым өзің қолдап отыр, жүлде алсам әкесінің арқасында демесін. Халқым өзің қолдап отыр, жарайма әкесінің арқасында демесін. Ау, абылай өзі батыр мерген екен, артынан қалың қазақ ерген екен. Бұқардайын ақылшы қарияның айтқанының бәріне сенген екен. Бір күні ол түсінде жолбарыстың қоянға айналғанын көрген екен. Түсінің мағынасын сұрағанда Бұқар екен былай жауап берген екен. Жолбарыстың қоянға айналғаны ұрпағын ұсақталат деген екен. Бұқар жырау жұртыма жанашырдай, сақталған жыры ұлттың санасындай. Кешегі абылайдай төре хандар, халықтың бола білген панасындай. Қалмақтардың барлығын қырып жойды, қаптап кеткен қазақтың даласындай. Елімді алып шықты орыс Қытай, қалдырмай екі оттың арасындай. Жолбарыстың жүрегіне жерік болған, ірілік жатыр ұлттың анасындай. Еңсегей бойлы болған ерлерімнің қарасам сүйегінің бәрі асылдай. Қарға бойлы қасымдағы төреханның түр сипаты қоянның баласындай. Болжағанның барлығы тура келген, Бұқар жырау ұлтымның данасындай.
Бұрынғы төре хандар жол барыс ет, бүгінгі төре хандар мен осындай ай. Шайырдай шымшыма тіл шырқадылың, жарамас қоянсың деп мін тағуың. Мұсылман мұсылман мұсылманның айнасы ғой, мені көріп өзіңді шын таныдың. Қарға бойлы дегенге арланбаймын, мен жатыр астарында мың тағылым. Қарға бойлы қастуғандай болсам егер, патшасы боламын ғой жыртағының. Ал енді қоян деуің жаман екен, несіне жақсы өлеңді құртадылың. Қоян түгіл қоян мінез жан емес ем, жауға үшін түреген шынтағының. Болар ел бірін бірі батыр дейді, бұл сөздің түсініп жатыр кім қадырын. Бөр намыс кешегі бөрік киген, шортанбай бұқарлардың ұнтағымын. Көк туы көк аспанда желбіреген, қасқыр мінез қазақтың ұрпағымын. Айқай ақо а ағайын, ала берсін беттен балдар, одан да тарихыңнан өткен даңғар. Кешегі зарарлы зар заманда, жағаңды жыртпап беді жеткен жаулар. Қазақ үшін қаймықпай қарсы тұрған, шортанбай бұқарларым өткен жар бар. Абылайға ақылшы болғаннан соң, жер бетінен жойылып кеткен жоңғар. Тәуелсіздік алсақ деп дұға қылды, ел үшін қайғы мұңды шеккен жандар. Дұғасы қабыл болып қайраттар мен, бізге жеткен көк майса көктемді аңғар. Азаттық алаңында кесілмеп бет, қазақтың қабырғасын сөккен қолдар. Осы күнім солардың арқасы ғой, дауасын тауып жатса дертпен салдар. Ағайын шортанбай бұқарларым, біз үшін неткен бейік неткен заңғар. Кешегі кесерлі зар заманды бар заманға айналдырып кеткен жандар. Айқай ақо ай, мендегі дос күй жанау бірақ арман, халқымның шықсам болды құмарынан. Әкеңді өлтіріп тұрып мақтадың ғой, жаладан дегендейін шынарылам. Айтағамның жақсылығын білемін ғой, айтыстың аман өтейік сынағынан. Бірақ саған әкеңіз көмектеспес, өлеңнің танысаңшы құнарынан. Ешкімде мәре жаққа жеткізбейді, құлаған аттың тартып құлағынан. Айқай ақо ай, ағайын анда-санда аттандап қой, ақындардың аузында қақпан жоқ қой. Шапалақты аямай ұрсаңдаршы, шапалақтан шаң шығып жатқан жоқ қой. Нашарлап бара жатыр хәлің, менше монтиып отқаның мен тәлімдерше. Қытайға бағана теңеп едің, ал енді өз жайың мәлімделсе. Қайбір жылы досыңды ұрыпсың ғой, майданнан қайтпайтығын жауынгерше. Бір біріңді аямай ұрыпсыңдар, бабалар бір бірі үшін жанын берсе. Біріңді дос көрмесең ісің бос деп, абайдай абызымыз тәлім берсе. Сендерді қырылсын деп қорғамаған, бұқарлар байтақ жердің бәрін менше. Құдай ау, көрген күнім не болады, бір қазақ бір қазақтан жәбір көрсе. Қызың менен жеріңді алып жатқан, қайтеді бұл балаға жауын көрсе. Жолдасыңды аямай сабағанша, Қытай дұрмайсың бәлін келше. Айқай ақо жатқан соң мәселеге терең барып, жауға қазір шаппайсың беренді алып. Бүгін күні бол жаған бұқар айтқан, түбінде шүршіт қаптар деген данық. Қарағытай қаптаса қызың түгіл,
көрдегі кетер деген денеңді алып. Сондықтан қарағытай қаптамасын сақтандырып жатырмын елең қағып ай. Ау Қытайға ұқса, Қытайға ұқсамасаң да түріңменен қырып бара жатырсың ғой тіліңменен. Біз қазақ баяғыдан батыр елміз, тізесі ешбір жауға бүгілмеген. Қорғанын салған екен қалың Қытай, ғұндардан қатты қорқып дірілдеген. Сол Қытайдың әлемді жаулап алған таңғаламын саудасына бүгінде мен. Ғылым мен техниканың заманында дұрыс шығар жұдырыққа жүгінбеген. Сондықтан политехте оқып жүрмін, сенемін жеңеріме түбінде мен. Алла қолдап Қытайды біз жеңеміз, жеңер болсақ тек қана білімменен ай. Ау кезім бұл елден алғыс баталатын, наурызда жүргібісін қотаратын. Ақын елдің ұрпағы ақын болат, халық біз жырдан рух оталатын. Көмекей әулиедей сөйлейінші жебедей атқан жерге қадалатын. Бұқар жырау бабамды абылаймен тарихта атайды ел қатаратын. Әлімбаев Доскейді кім білмейді, сан айтыстың кіргізген салтанатын. Сол Доскейдей ақынға ұқсасын деп ырымғы беншілепті атаматын. Мың алғыс туған елім, туған жерім, өзіңе шексіз менің махаббатым. Ауданда туғаныма мақтанамын, Бұқар жырау атымен аталатын ай. Ау батырдайсың берер елге жүрегіңді, түреніп келіпсің ғой білегіңді. Кезегіңді берейін төре ханым, халқыңа жолдап қалшы тілегіңді ай. Қызыл тіл жақ ішінде жұлқынсыншы, көмейім бүлкілдесін болқынсыншы. Жарайды жобаласақ жобалайық, осы менен Доскейдей сылқым жыршы. Әр қайсының басына бақ берсін Алла, жыл сайын қарағандым құлпырсыншы. Жеңгелер де жыл сайын жерік болып, шортанбай бұқарлардай ұл тусыншы. Қара Қытай қаптамай жердің бетін, қара қазақ қаптайтын күн тусын шайқай ақ. Біз енді шабайықшы шідерленбей, түріміз көрінбесін түнерердей. Айтағама бір екі тілек айтам, артыңыздан шәкірт боп мың ергендей. Бегарыстай шәкіртің Алматыдан бас жүлде алды басылмас дүлейлердей. Доскейде ұлы ақын болсын деймін, кешегі серілермен сүлейлердей. Айтаға балаңыз болсын деймін, 30 жылға татыған сүлеймендей. Айқай ақ. Халқым барда ақын қалай мұңшер іздер. Барлығыңыз қуаныштан күлсеңіздер. Арқаның күй баласым мәлім болды, қаперге қате етпей елсеңіздер. Пайғамбарда сыйлаған күй баласын, сүннетін сардарымның білсеңіздер. Күй балаңды ренжітпей қайтарыңдар, пайғамбардың жолымен жүрсеңіздер. Айқай ақ. Ой, рахмет, қажеметтеріңіз болсын ақындарға. Рахмет.